Хабар соңында тағы бір ақпарат. Шахматтан әлем чемпиона атағы үшін матч Қазақстанда өтеді. 7 сәуір мен 1 мамыр аралығында болатын ойында Ян Непомнящий мен Дин Лижень өзара мықтыны анықтайды. Бұл туралы бүгін Қазақстан шахмат федерациясы республикалық қоғамдық бірлестігінің вице-президенті Дәрмен Садуақасов айтты. Ұйымдастырушылар бұған Алматыда блиц шахмат бойынша жарыстың жоғары деңгейде өткені оң ықпалын тигізгенін айтады. Бұдан бөлек шахматтан жасөспірімдер арасында да зор нәтижелер жетеді. 40-тан аса бала әлем және Азия чемпионаттарынан жүлдемен оралды. Бұл Қазақстанда балалар арасында бүкіл әлемдік шахмат олимпиадасының өтуіне де түрткі болмақ.